Бүгін Өскеменде Абай Құнанбайұлының 170 жылдығына арналған ғылыми еңбек жарық көрді. Бес томдықтың авторы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің профессоры Бауыржан Ерденбеков. Ғалым зерттеу жұмыстарына ұзақ жылдарын арнапты. Абайдың шәкірті қазақ әдебиеті тарихының бір биігі әріп Тәңірберген ұлына ақын төрт кітап арнап отыр. Бесіншісі осы төрт кітаптың араб тіліндегі аудармасы. Бұл кітапты негізінде 2000 жылдан бастап, биылғы 2015-ке дейінгі аралықта, 15 жылдың аралығында жасалған дүние жазылған. Әр жылдары аз ғана данамен шыққан болатын, соның барлығын басын қосып жинап, 5 кітапты шығаруды жоспарладық. Осындай мәдени мерекелік іс-шараларға Өскеменде биылғы жылы 135 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген екен. Бұл қомақты сома елбасы бекіткен мемлекеттік айтулы күндерді ғана атап өтуге жұмсалмақ. Сонымен қатар жергілікті билік басындағылар бұл қаражатты әлі де талқылап, үнемдеу жолдарын қарастыратындарын айтты. Бұл сома бюджетте бекітілген, бюджеттік комиссия және қала депутаттарымен келісілген. Жоба былтырғы жылдың 42 айында қаралса, 90 айында шешімін тапты. Биылғы жылға мұндай соманы қарастырған себебіміз биылғы жыл мерейтойлық және ескалу күндеріне өте бай. Биыл Шығыс Қазақстанда өтетін дүбірлі тойлардың қатарында Өскеменнің 295 жылдығы да бар. Қой жылы той көп болады десе керек, жергілікті шенеуніктер биыл мерекелік шараларға жұмсалатын қаражат көлемін былтырғыдан 15% арттырған екен.